Уралдағы Дина Нұрпейісова және Лермонтов көшелерінің қиылысына үйілген қоқыс қалдықтары күн санап артып барады. Жауапты орган мамандары бұл аумаққа үнемі қоқыс үйіндісінің төгілуі кәсіп иелерінің жауапсыз әрекетінен болып отырғанын айтады. Мәселенің түйіні қашан шешіледі? Әріптесім Айым Сүлеймедова анықтап көрді. Дина Нұрпейісова мен Лермонтов көшелерінің бойында шағын және орта бизнес қыза түскен. Кәсіп иелері қызыл пайдаға кенеліп жатқанымен зардабын қала тұрғындары тартып отыр. Сауда үйлеріне қарсы көше бойы қоқыс полигонына айналып кеткен. Тұрмыстық қалдықтар азаюдың орнына толығып, аумағы әлде қайда еселенген. Тұрғындар бұл көшенің қоқыстан тазаланбайтынына аң-таң. Кому приятно, например, кто-нибудь прохожий проходит. Бұл көрініс көрер көзге өте жағымсыз. Жазда шыбын-шіркей құрт құмырсқа қаптап кетеді. Бұралқы иттер де бұл маңдан шықпайды. Ал адамдар осы жолмен жүреді. Амалымыз жоқ, қоқысты тазартатын уақыт жеткен сияқты. Жауапты мамандар мен жергілікті тұрғындар бірлесіп жасасын. Жақын жердегі дүкен дүңгіршіктердің қызметкерлері көмектессін, немесе қоқыс жәшіктерін қойсын. Жаңадан контейнерлер алынды деп естейміз. Бұл жерге неге келмейді? Орталық базар аумағындағы көшелердің күйі осындай. Бұрын бұл көшедегі қоқыстар бір жерге шоғырланатын болса, қазір жер-жерде шашылып жатыр. Тұрғындардың айтуынша, әсіресе жаз мезгілінде бұл көшемен өту мүмкін емес. Сондықтан қоқыс жәшіктері орнатылуы тиіс. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мамандары қос көшедегі олқылықты жою мақсатында бірқатар шаралар қабылданғанын хабарлады. Жер телімі мемлекетке тиесілі. Қалалық жер қатынастары бөлімі аукцион арқылы бұл учаскені заңды тұлғаға тапсырмақ. Ал өзгенің қолына өткенге дейін сенбілік ұйымдастырылып, қоқыс полигоны толықтай тазартылады. Дина Нұрпейісова мен Лермонтов көшесінің қиылысындағы қоқыс алаңы бойынша қазіргі уақытта ол бойынша жұмыстарымыз жатыр. Жер қатынастар бөлімімен аукцион өткізілді, бірақ та результат ойлай болып ешкім алмағасын, алдағы уақытта тағы да өткізілетін болады. Аукционнан қалай жерді сатып алынады, кісі сол кісіге сол тиесілі жерді қоршатқызып, алдағы уақытта жиналатын боламыз. Қос көшеден 300 метр жерде қоқыс төгетін орын белгіленген. Алайда бизнес субъектілері бұл орынды алыстатынға ұқсайды. Фото, бейне түсірілім жасау арқылы белгіленбеген жерге қоқыс қалдығын қалдырғандардың кімдер екенін анықтауға болады. Көше тазалығына немқұрайлы қарайтындар үшін айыппұл қарастырылған. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.